Исекке қарсы дәрілік заты шығарудың толық циклын ұдымдастыру үшін біздің кәсіпорын пластикалық ампулаларды дәрілік препаратпен толтыруға арналған жаңа, заманауы жабдық сатып алуға шешім қабылдады. Өнімді өндіру үшін біз ГМП талаптары мен стандарттарына сәйкес келетін әртүрлі фармацевтикалық жабдықты пайдаланамыз. Біздің компания бір орында тұрмады және фармацевтика саласындағы жаңа технологияларды қадағалады. Біз Нижний Новгородтағы дәрі-дәрмек өндіретін реакционерлік қоғамның құрамына кіреміз. Мен желіге арналған жабдықты сатып алу процесін ұйымдастырумен айналыстым. Маған қоғамның бас дизайнері ретінде сапалы жабдықты таңдау тапсырылды. Мұндағы шығындар анықтаушы фактор болмады. Ең бастысы, жабдық толығымен автоматтандырылған, автоматты бақылауды, ішке экран жүйесі арқылы басқаруды қамтамасыз етеді, және кәсіпорынның бір ауысымдық жұмысы жағдайында тәулігіне кемінде 45 мың шырша шығарады. Мен пластикалық ампулаларды ерітіндімен толтыруға арналған автоматты жабдықты ізде бастадым. Біздің кәсіпорынның бас инженері жабдық өндірушілеріне хабарласуға кеңес берді. Олар кепілдік қызметтерін, сызбаларды, пайдалану нұсқаулықтарын ұсынады. Өндірілген жабдықты орнатуды және орнатуды жүзеге асырады. Мен оның кеңесіне құлақ түрдім. Мен интернетте Италияда фармацевтикалық жабдық шығаратын бір компанияны таңдадым. Сайтқа кіріп, машинаның қажетті параметрлері мен мүмкіндіктерін көрсететін хат жаздым. Мен нақты көлікті көрсетпедім. Олар маған не ұсына алатындығын көргім келді. Бір аптадан кейін мен жауап алдым. Олар мұнда машиналарды шығармады, бірақ оларды келесі жылдың соңына дейін тапсырыс берушінің өтініші бойынша жасап, шығара алады. Біз үшін бұл өте ұзақ, сондықтан мен жабдық өндірушілерін іздеуді шештім. Интернеттен әртүрлі контейнерлерді толтыруға арналған жабдықтар шығаратын Қытайдан компания таптым. Мен оларға қоңырау шалып, нақтыладым, олар осында жабдықты қажетті параметрлермен жеткізе ала ма. Олар ұқсас көлік бар деп жауап берді. Менеджер менің телефон нөмірімді сұрады және ол өз кәсіпорнының инженерінен автоматты жабдықтың мүмкіндіктері туралы сұраған кезде кешке қоңырау шалатынын айтты. Алайда, кешке ол қоңырау шалмады. Мен олармен келесі күні байланысқа шықтым. Менеджер сұранысты дизайн бөліміне жібергенін және жауап болған кезде ол менімен хабарласатынын айтты. Бұл маған бір түрлі болып көрінді. Жауапты қашан күту керек? Жауапты қанша күту керек? Клиентке мүлдем іскерлік көзқарас емес. Мен ампулаларды толтыруға арналған жабдықты өз бетімше іздеуден бас тарттым. Содан кейін мен Мәскеудегі фармацевтика саласына арналған жабдықтар өндірушілер форумында дәрі-дәрмектерді өндіруге арналған жабдықты таңдаумен және жеткізумен айналысатын маманмен танысқанымды есіме түсірдім. Мен таптым, оны визитка, және де оны мен тексеру үшін шешім қабылдады, нақты ма жеткізумен айналысады, автоматтар үшін фармацевтика саласын. Ол үшін мен оның компаниясының сайтын таптым, ондағы ақпаратты мұқият зерттедім. Маған сайттың заманауы болғаны ұнады. Жабдықтың жұмысы туралы бейнероликтер ұсынылды. Байланыс үшін көптеген баланстар жасалды. Мен сайттың 2003 жылдан бері бар екенін байқадым. Компания жабдықтарды жеткізу нарығында ұзақ уақыт жұмыс істеп келеді. Және бұл табысты деп айтуға негіз береді. Мен менеджерге қоңырау шалдым. Ол мені есіме түсіргенін және тағы да естуге қуанышты екенін айтты. Мен пластикалық ампулаларды толтыруға арналған автоматты жабдықты іздетінімді айттым, және қалаған машинаның сипаттамаларын атадым. Ол клиенттер арасында танымал және өндірісте тексерілген машинаның нұсқасын ұсынды. Мен оны қарастыруға келістім. Менеджер маған паспортты, жабдықты пайдалану жөніндегі нұсқаулықты, машина жұмысының бейнесін электронды поштаға жіберді. Сондай-ақ, ол дайын жеткізу процедурасын жүзеге асыруды ұсынды. Жабдықтың ұсынылған нұсқасы маған ұнады, мен оны басшылықпен үлестірдім. Бір аптадан кейін біз пластикалық ампулаларды толтыруға және герметизациялауға арналған автоматты жабдықты жеткізу туралы келісім жасастық. Мен маманға біздің ампулаларымызды тестілеуге арналған дәрі-дәрмектерді тапсырдым. Келісім шарт жасалғаннан кейін 30 күн өткен соң менеджер маған қоңырау шалып, жабдық дайын екенін және бір аптадан кейін оны жеткізуді жүзеге асыратынын айтты. Ол жұмыс істеп тұрған жабдықпен беріне жіберді. 7 күннен кейін біз ампулаларды толтыру және герметизациялау үшін автоматты машинаны алдық, реттеуші жабдықты жинап, баптады. Біз машинаны сынақтан өткізе алдық. Автоматты машина ақшам болды.
Дәрі дәрмекті дозалау бір операцияда автоматты түрде 20 мл ерітіндіден, содан кейін ампуланы герметизациялады. Сұлықтық дозалары перистальтикалық сорғылармен ретелді. Барлық процестер компьютермен басқарылады. Пластикалық ампуланы автоматты түрде қалыптау, жүрегін толтыру, дәнекерлеу, контурды кесу, жеке ампулаларға немесе бірнеше топқа бөлу. Басқару қарапағым және қарапағым. Пневматикалық компоненттердің көпшілігі арматураның ішінде орналасқан. Машина ақаусыз жұмыс істеді. Нұсқаулық, мен, соның ішінде, пластикалық ампулаларды толтыруға арналған жабдықтың ұсынылған нұсқасына риза болдым. Болашақта мен осы компанияның менеджеріне антитуморлық дәрі-дәрмектерді өндіру үшін сатып алынатын аналитикалық жабдықты сатып алуды жоспарлап отырмын. Өз ісін керемет білетін кәсіпқойымен сөйлесу өте жақсы болды. Мен маманмен және жағымда да мен жұмыс жасаудан рахат пен жағымда эмоциялар алдым.